Түркістанда 2019 жылдың көктемде 1560 пәтер ел игілігіне беріледі. Оның 360 баспанасы 7-20-25 бағдарламасы арқылы үлестірілмек. Осы игілік арқылы жергілікті әкімдікте үй кезегінде тұрған азаматтардың 20%-ның өтініші қанағаттандырылады. Түркістанда жаңадан бой көтерген отырар мөлтек ауданы қазір қарқынды құрылыс алаңына айналған. Осы маңдағы 100 гектар алқапқа 100 көпқабатты үй салынады деп жоспарланған. Қазір соның 68-інің құрылысы қызған. Мынау әкімшілік іскер орда салынатын жерден, салынатын басталған жерден, сол жерден біз жатқан үлкен отырар мөлтек ауданы құрдық. Былтыр 12 5 қабатты үйге берген болса, қазір тағы 9 үйдің құрылысы басталайын деп отыр. 9 үй 5 қабатты 60 пәтерлі 9 үй. Негізі сонда 20 үй болатын болса, 1200 пәтер жатқан осы көктемде пайдалануға береміз. Одан бөлек жаңа жекеменшік 6 үй салып жатыр ғой, жатқан 60 пәтерден. Оны есептеген 360 пәтер мінекей. Яғни 1000 жатқан 560 пәтер мысалы үйді пайдалануға көктемде қолданғызды. Отырар мөлтек ауданында 5 қабатты 6 пәтерлі 11 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сондай-ақ жеке кәсіпкерлердің инвестициясы негізінде 60 пәтерлі 6 үй тұрғызылуда. Ол елбасының 5 әлеуметтік бастамасы аясында 7-20-25 бағдарламасымен берілмек. 25 мың адам жерін кезегінде тұр. Ал енді 25 мың адамға жер берді деген сөз, тағы екінші Түркістан салу керек осы сияқты. Біз оның бәрін ондай істей алмаймыз. Сондықтан заманауи үлгідегі ішінде жаңағы жылуы бар, ыстық суы бар, тағы газы бар деген сияқты сондай үйлерді салуымыз керек. Соған байланысты біз үйлерді салып жатырмыз, береміз. Одан бөлек 42 үйдің жайтқан 42 көп қабатты үйдің жайтқан үйдің құрылысын салуға жатқан жобаларын қазір біз жоба дайын жобалар бар. Оларды да ұсынатын боламыз. Бүгінде Түркістан қалалық әкімдігінде 8343 азамат үй кезегінде тұр. Оның 2000-дайы мемлекеттік қызметкерлер. Келер жылдан бастап осы азаматтардың өтініштері кезең-кезеңмен жүзеге асатын болады. Ол үшін мемлекет тарапынан бөлініп отырған қаржының көлемі де ауқымды. Түркістан қаласынан Перизат Биназарқызы, Рулан Рүстемов, Нуридин Искаков, Тұран Ньюс.